абайдың қара сөздері өзбек тіліне аударылды өзбекстандық оқырманға жол тартқан ақынның туындысы халықаралық түркі академиясы мен қазақстанның өзбекстандағы елшілігінің қолдауымен жарық көрген ұрпаққа ғибрат болсын деп жазған ұлы ойшылдың нақыл сөздерін тәржімалаған педагогика ғылымдарының докторы қозоқбай юлдошев пен профессор ибадулла мырзаев қос аудармашы бұл еңбекті жарты жылдайындаған. олардың ойынша тәрбиелік мәні зор туынды бауырлас екелдің мәдени һәм рухани қарым қатынасын одан әрі нығайтады бұған дейін ғұламаның қара сөздері өзбек тіліне екі аударылған аударылған қара сөзді қайтадан аудардық үшінші рет бірінші рет өзі Насыр Фазилев деген ағамыз Ақсақал аударған еді. Онда да ұша фарси, ә, әрәби сөздер көп еді. Ә, біз кейін екі үшінші рет аударып, бұны қазақша бұлан өзбекшені жақындастырдық. Әбейнің ә, фонетикасыны, әбейдің өзге шәлігіні өзбекшеді беруге ынтылдық.